Бүгін Мұхтар Әуезов атындағы Қазақ мемлекеттік академиялық драма театрының директоры Асхат Маймиров пен КСРО халық әртісі Асанәлі Әшімов аймақтық орталық коммуникациялар қызмет орталығында жергілікті бақ өкілдерімен кездесті. Алдағы жоспарларымен бөлісті. Гастрольдік сапар елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың болашаққа бағдар рухани жаңғыру бағдарламасы аясында ұйымдастырылып отыр. Бұл өңір енді тарихта белгілі. Ол адамдар шыққан жер, сәлем беріп, солай келеміз. Ол біздің міндетіміз. Енді театрын, орыс-қазақ театры екеуі біріккен. Енді біраз танимыз. Асанәлі Әшімов Тахауи Ахтановтың «Боран» романын Ақтөбеде сахналамақ. Әзір бұл жоспар ғана. Тахауи Ахтановтың есімін алып отырған театрда жазушы драматургтың спектакльдері сахналану өтейіз. Мұхтар Әуезовтың «Абай», «Еңлік кебек», «Қарагөз» спектакльдері бар. Сондықтан Ахтанов театры міндетті түрде Ахтановтың шығармаларын қою керек, деді халық әртісі. Асанәлі Әшімов қойған туындылардың дені Ахмет пен Ғазиза Жұбановтардың музыкасымен әрленген. Енді мынау Ақтөбе театрының Тахауи Ахтанов атынады шығармаларын ол міндетті түрде қою керек. Театр міндетті түрде. Біз енді Әуезов театры, Әуезовтың драматургиясына жиі барамыз. Абай сияқты, Еңлік кебек сияқты, Қарагөз сияқты спектакльдері. Сонымен ашып, сонымен жабамыз кейді сезонды. Сондықтан Ақтанып театры, Ақтаныптың шығармаларын қою керек, міндетті түрде. Атналатта шығармалар қайдағы, жайдағыны қояды, Ақтанып жоқ. Мұхтар Әуезов атындағы Қазақ мемлекеттік академиялық драма театрына биыл 92 жыл. 92 актер жұмыс істейді. Ал репертуарында 60-қа жуық қойылым бар. Әкем театр атанған Әуезов театры Ақтөбеге 2008 жылы келген болатын. Енді араға тура 10 жыл салып, өңір басшысы Бердібек Сапарбаевтың шақыртуымен келіп отыр. Әртістермен бірге екі жүк көлігімен, костюммен, декорацияға жауапты мамандар да келген. Театр пайда көзі емес, табыса келмейді. Рухани құндылықтар ордасы қиындықтарды жеңіп, аудан ауылға шығуы мүмкіндік болады деп ойлаймыз, деді драма театр директоры Асхат Маймиров. Қазақтың ұлы композитор Құрманғазы оркестрінің негізін салған Ахмет Жұбановты айтпай кете алмаймыз. Осы Асанәлі ағаның буыны ойнаған бүкіл спектакльдерді, ана жер ана болсын, қан мен тер болсын, қозы көрпеш баян сұлу болсын, қандай спектакль болсын, соның 50% жеңісі ұлы композитор Ғазиза Жұбанованың музыкасымен байланысты болды. Бұл кісілер бір-бірімен шығармашылық бір керемет тандем болды, рухтас болды, замандас болды. Тахауи Ахтанов туралы кешеден бастап қандай керемет әңгімелер айтылып жатыр. Батыл жазушы екендігі, ештеңеге қарамайтын кәдімгі өмірдің шыншылдығын, сахнаның көркем әдебиеттің шыншылдығымен ұластыра білген керемет заңғар жазушы деп. Сондықтан сонда осы жерден шыққан ұлы тұлғалар туралы бір адам айтатын болса, ол Асанәлі аға айтады. Сондықтан осы аптада Мұхтар Әуезов атындағы Қазақ мемлекеттік академиялық драма театры, Ақтастағы Ахико, Сыған серенадасы, Бейбарыс Сұлтан секілді бірнеше спектаклін сахналайды. Ал КСРО халық әртісі Асанәлі Әшімов Ақтөбедегі драма театрды Алматыға шақырды. Жанар Датқызы, Жаслан Жұбай, Тәулік.